Бүгін Ахтувеліктер көрнекті дәрігерді еске алды. Облыстық аурухана ғимаратында Ізбасқан Аймағамбетовтің құрметіне мемориалды тақта орнатылды. Естеріңізге сала кетейік, Ізбасқан Аймағамбетов 2019 жылы өмірден өтті. 79 жыл өмір сүріп, бар ғұмырын медицинаға арнаған дәрігер ғалым денсаулық сақтау саласының үздігі және Ақтөбе облысының құрметті азаматы болды. Шәкірт тәрбиелеп, медицина қызметкерлерінің бірнеше буынын жетілдіріп шығарды. 1978 жылдан 2013 жылға дейін Ақтөбе облыстық ауруханасының бас дәрігері болып жұмыс істеді. Әріптестер оның кәсіби шеберлігімен ақтөбеліктердің денсаулығын сақтауға қосқан зор үлесін еске алды. Облыстық аурухананы басқарған уақытында бүкіл облыстың денсаулық сақтау жүйесінің мәліметтері, оның болашағы, істелетін істер барлығы осы облыстық ауруханада талқыланатын еді. Соның бас қасында Ізбасқан Нұриденов жүрді. Сондықтан да ол әр ауданға барып, сосын ол еш уақытта да бір кемшіліктерді жасырған адам емес. Ол кемшіліктерді айта білді. Сол арқылы ол көптеген бас дәрігерлерді, өзін қарауында жүрген дәрігерлерді үлкен біліктілікке тәрбиеледі.